Ась, я жду тебя уже. Красиво. Ась! Қазір. Так. Ей, күте мені, жарыспа! Не қайда қояды? Мен просто ашуланып кетсем, даусым өзгеріп кетеді. Жаңа біз бұдан бұрын видео түсіріп жатқанбыз. И потом мына қыз, білесіздер ма, қалай айқайлағанын. Кстати, жарыс басталды. Мен зытып бара жатқаным. Зытып бара жатқан. Найзағайдың ісі, найзағай сырлау, мынаның бәрін істеп тастаймыз. Өлдім. Кешір. I'm sorry, Айс. Кешір мені. Сен де өлдің бе? Иә. Так. Жеңіл! Ей! Окей, барлығы жақсы. Ла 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 ла. Алматының. Сен қайдасың? Кажется, мен сені озып бара жатқан сияқтымын. Арманында ма? Не болып жатыр анда? Білмеймін. Ей! Маған точно көз тиді. Осыдан менің үніме бір нәрсе болсын. Бәріміз. Е, қамқорға да не, қамқорға бірдеңе болсын, бәрі ғой сендерді раз на разда маған бәрі, мамам бірдеңе де, мам, сен бәрі раз на разға отырып тастаймын, түсіндің ба? Так что бітті, қысқандай болады. Е, жап аузыңды. Ей, кіммен сөйлесіп тұрғанын біліп ал, түсіндің бе? Микки, әйтпесе Микки төрт жүз төрт шақырып аламын да, ісің бітеді, балақай. Так. Ойбай, видео жазып жатыр ей. Ой. Кешіріңдер, достар. Біз негізі өте сүйкімді және де тәрбиелі қыздармыз. Просто біз інілерімізді қатты жақсы көргендіктен осылай істейміз. Ай, сені мәреде кездестіремін. Итак, олай тезірек ойланба, балақай. Мына менің балақай деген сөзімді ұрлап алып мына қыз. Так. Енді 180 мен деген сөзімді ұрлап алса бар ғой. Мен таки 180 дегенді мектепте айтамын. Ай, сразу раз шығасың ба? Е, Yes. не болды? Ой. Видео жазып отыр ма? Иә. Иә. Достар, мені олай ойлап қалмаңдар, жарай ма? Негізі мен өте тәрбиелі қызбын. Және де сүйкімдімін. Мен Ай, просто кейде фотосын ашуланып кетемін. Айстың фотосын қойып қояйыншы осында монтаждап. Айс. Раз на раз ба? Жоқ, тез, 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 тез. Уи. Уық. Ой. Так, тез тез болу керек. Паркурлар жеңіл болса да, Айсмен шақырдым. Айс негізі маған басқа паркур ойнайық деген да, бірақ та ол паркурда менің телефоным енді легкий да оза алмай тұрсың ғой мені. Может, ұтып кетермін. Бұйырса. Ит біліп қоян теуіп па? Ой. Бұл видеодағы адам ол мен емес. Ёшкин матрешкин, блин. Айс. Видео жазып жатыр. Ұмытып кетерім. Достар, мен негізі өмірде ондай емеспін. Сырты бүтін үшін түтін десе. Мен негізі кейде ойын ойнап жынданып кетемін. Не қыл дейді? Если что, I'm sorry. I'm sorry. Бәрібір. А маған бәрібір. Достар, біз қуған кезде орысша сөйлейміз, ағылшынша сөйлейміз, так что. Ужас мынау немене? Айсты озан деп беске мақтапсың. А, все, я уже прошла. Мәреде кездескенше, балақай. Ой, не қыл дейді, не қыл дейді? Қазір саған көрсетсем. Сен қайдасың вообще? Микки төрт жүз төрт іске қосылады, давай. Өзінің кім екенін көрсет. Жердің Микки. көтінде жүрген. Қазір мен саған 180 мен деп барамын, так что. Өзінің супер пупер 180 менді қосатын да уақыт келген сияқты. 180 мен! Так не думаю. Ой, Қане, қай. Қазір мен сені бар ғой, өткен кезде жылап қаласың, балақай. Балақай, мен уже сырғанақтамын. Ха-ха, тапқан екенсің ойнайтын адамды. Вау! Ойнап айтамын, достар. Айттым ғой саған. Не болды? Неге дұрыстырдың орын салдың? Сен вообще қайдасың? Сенің артыңдамын, балақай. Немесе алдыңдамын, балақай. Ой, ой, ой! Не деген бассыздық мынау? Дұрыс дедің. Микки. Төрт, төрт. Өте дұрыс дедің. Е, Айс, раз на раз. Паразан. Окей. Раз на раз. Паразан деген күшті естіледі, иә? Ой, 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 достар. Ой, давай, ой. Кешіріңдер, достар. Осы дегеніңді айтшы маған, ой. Мына қызды не істеген? Ей, біз нәзік қой. Не болып кеттік? Сен отырған кезде күлу мүмкін емес. Достар, болды, нәзік болайықшы барынша. Біз деген қызбыз ғой. Қыз баласы өте нәзік болу керек. Ой, салам алейкум. Нәреде кездескенше. Балақа. Балақай. Ойбай. Балақа. Кім екен? Қазір ән айтып болғанша уже сен қасында боламын. Қаракөз ең алғашқы сүйген қызым. Ойында сұлықтың бәрін аттым. Тау сияқты әдемісің, қатты қатты, так. Ля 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 ля. Мышка, сосиска. Мышка, сосиска. Пуньте, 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 пуньте. Тоңдырып тастап өткен күнім, қорап соққа тепкен өлім, өткен бастар ұйқысыз таңдар қайдан нарынан айтақ. Тепкен ұрым, тоңға таста. Что-то я тебя не вижу, что? Ля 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 ля. Ой. Микки там. Так что мен асықпай жүре беруіме де болады. Әлі сен жердің көтіндесің? Мен сені көріп тұрған жоқпын. Жоқ, мен көріп тұрған жоқпын. Ойбай, мынау байқұс. Не қыл дейді мынау? Жердің көтіндесің. Ой. Достар, мен өліп қалдым, аспанға түсіп кеттім. Не қыл дейді мынау? Ой! Қайда видеоны? Жоқ, өткізбей. Ой, ё! Пошла, мать, блин. Қайта бастайықшы. Е, жоқ. Қайта бастайықшы. Менде пауза. Так, біз ақылдасып алдық енді. Ақылдастық па, не? Иә. Сен күліп оттың ғой, қайда ақылдасқан? Ыржыңдап оттың ғой. Сен ыржыңдап күлдің ғой. Айс, Айсты көрдім мен. Айс, абайла, артыңнан Микки 404 келеді. Сосын достар Ей, сен хаусқа жердің көтіндесің ғой, келе алмайсың ба? Мен ойнап тұрған жоқпын. А мен ойнап тұрмын. Ой, ёп, мать, блин. А, мен Айсты боқтамайды деп ойласам. Мен негізі боқтамаймын, достар. Просто аузым ашып кете береді. Если что, I am sorry. I'm sorry. А маған бәрібір. Бопты онда. 10 минутта паркур өте алмай жатырық вообще, сонда бұдан зорғысын қалай өтеміз, а? Е, вообще біз учительді өттік қой. Мынаны өте алмай жатырмыз. Бариді әзір өттік, а, Бариді 40 минутта өтсек, мынаны, бәлені өте алмай жатырық қой, ә? Изи, изи, оп, жазып тұр ғой еще мында, понимаешь? А менде супер легкий жазылды. Жоқ, реально менде солай жазылып тұр. Мына қыз неге күтпейді вообще жарыс? А, кстати, бұл жарыс екен ғой. Қойшы, жарыспа не? Иә. Так, найзағайдың ісі, найзағайлы сырлау. Е, сен жердің көтіндесің, келе алмайсың. Айттым. Көреміз. Қай жердесің? Е, айттым ғой, сен жердің көтіндесің. Мен саған. Ойбай! Құрсын, нағыз от алды ғой. А? От алдым ғой. Джугилилар сияқты. Джугилилар сөйтіп оянады. Оянады деппін ғой. От алады ғой. Е, Джугли деген сайлауға түскен адам білесің ба? Прикинь, сен айтып тұрсаң, иә? Біздің президентіміз Джигули. Жоқ, реально ойлашы, сөйтіп айтып тұрсаң, иә? Сен не, менімен ойнап тұрсың ба, не? Иә. Ойнап Тапқан. отырып қой енді. Тапқан екенсің ойнайтын адам. Қатып қалды. Қатқан жақсы ғой. Қатқан жақсы. Шығып қайта көр. Есіңде? Мынаны басасың. Бас. Е, қойшы, ойнамаймын ғой. Короче, достар, мен жеңдім. Ладно, хотя бы. Ол жеңген жоқ, ол жердің көтінде жүрді. Менде просто интернет ұстамай қалды. И поэтому она думает, что она победила. Точно, ішіп алып мынау. Но үш рет жеңіліп, супер легкийді. Жоқ, төртінші рет жеңіліп, еще мен жеңдім дейді. Маған әлі жеткен де жоқ бұл қыз. Жердің көтінде вообще. Сен машина Майнкрафт па? Мен кеттім, ұлдармен алсам де. Төбелесе паразан көз шығады. Окей, а жалғастыра берейік ары қарай. Айс точно ішіп алған. Окей. Ата анасы көрмей қойсын бұл видеосын. Окей, хотя бы на паркур до конца өтіп тастайық. Немесе осымен өтеді деп ойлаймын. Так. Ойбай. Так. Ой. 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 Да вообще табыл не болып жатыр. Так, мен қазір шынымен Микки Микки 404-ке айналып кетемін. И потом көресіңдер. Так. Мен шынымен де жердің көтінде жүрмін, не? Жаңа мен ол қызды көрдім. Ол да жаңа мен сияқты жүрді, бірақ та ол қызда мен ол уже почти жеңді, бірақ та мен қазір түсіп, мен соны до конца жеңетін боламыз. Өйткені кегімді ала алмайсың. Ол менің просто Жигули деп жатыр ғой. В смысле Жигули? Және, достар, осыған ответка болады. Если чё, яғни мен Айсқа пранк жасаймын Микки 404 болып, және де оның найзағайдың осы найзағай сырлау өздеріне түсініп тұрған шығарсыңдар. Айсты жылатамыз до конца, если чё. Жалпы Айсқа вообще менде пранктарды ұстамағанмын, бірақ та келесі видеода точно Айстан бірдеңе қыламын, өйткені ол мені мазақтады. Сен андайсың, мынандайсың, Жули, Жулисің, Жули болып сайысына қатыссаң, біздің басшымыз. И вообще то мен тапқан екен ойнайтын адам да, басшылармен ойнама. Так, маған бірдеңе қылу керек Айсты. Жақсы, достар, оны бірдеңе қылып тәрбиелейміз. Ал мына паркурды әзірше өтіп тастайық, хотя бы изи болса да. Айсты мен білемін, ол да видеолары вообще до конца қарамайды, сондықтан ол осы видео оған арналған. Окей, аны жалғастыра берейік. Жоқ, достар, менде Ата паразам шығып жеңіп келгенсің ғой. Ой, паразам не айналайын? Е, мынау жердің көтінде жүр. В смысле жердің көтінде? Жерде көт жоқ қой, бірақ. По приколдарым өтпеді. Кстати, Айс. Ойбай, бағана кім жыртылып күлді? Е, қойшы, пісіп кетті Роблокста. Басқа нәрсе ойнайықшы. Майнкрафт жоқ қой бәрібір. Мен видео түсіріп жатырмын әлі. Достар, бізде осымен влог бітті. Всем пока-пока. Деп айтсай! Достар, менен нәзік болмайды. Ойнап айтамын, достар. Мен әлі сондай нәзік қызбын. Паразам шығып, екі апперкот бергенсің ғой. Біреу жылап қала жатады. Өзі үлкен бала кішкентайларға тиіседі. Өздері ғой. Бетіме по-любому жастықты дым жіберемін ғой. Сіздермен бірге болған мен, Мики, және де Айс Найс, және де нәзік болсын, нәзік сымақ Айс. Сау болыңдар.